Облысты Қазастан Халқы Ассамблеясының форумы өтті. 200-дей жанның басын біріктірген ауқымды жиынның шымылдығы жергілікті өнерпаздардың бейімен ашылды. Облысты Қазастан Халқы Ассамблеясы өңір аумағында түрлі қоғамдық шараларға белсенді қатысады. Мысалы, жыл басынан бері бұл ұйым 300-ге жуық жиын өткізіпті. Оларға 20 мың адам қатысқан. Ұрпақ қазақ мәдени ағарту орталығының төрайымы Гүлбақша Мұсабаева бүгінгі форумның негізгі мақсатына тоқталды. Осы шараның негізгі мақсаты біздің этномәдени орталықтардың төрағаларын, белсенді мүшелерін қандай бағытта ерекше үлесін қосты, солар бәрі марапатталады. Біздің ассамблеяда шаңырақтың астында бірнеше осы ұйымға кіретін құрылымдықтар бар. Ғылыми сарапшы топ, медиация кабинеті, журналистердің клубы, қайырымдықпен айналасатын клуб және тағы да басқа ұйымдар. Сонымен жоғары сахнада солардың қызметтерін бағалап, оларды марапаттайды. Дәстүрлі түрде өтетін форумда бірнеше адам марапатталды. Қазақстан Халқы Ассамблеясы төрағасы орынбасарының алғыс хаты Диляра Хасановаға да табысталды. Азаматша түрлі шараның басы қасында жүр. Олардың арасында қайырымдылық жиындары да бар. Ассамблея, я, наверное, уже давно работаю. Ассамблея менің көз алдымда құрылды. Ол кезде мен әкім аппаратында еңбек етіп жүрген едім. Зейнетке шыққаннан кейін түрік мәдениеті қоғамдық бірлестігінде жұмыс істеуге шақырту алдым. Міне, содан 17 жыл өте шығыпты. Әртүрлі іс-шара өткіздік. Осы жылдың өзінде ауқымды 8 жиын ұйымдастырылды. Форумда 50-ге жуық адам құрметке бөленді. Ассамблея мүшелері бақ өкілдерімен де тығыз байланыста. Жиын барысында қатысушыларға жыл ішінде жарық көрген сюжеттер көрсетілді. Ақжүніс Мұқатаев, Вадим Ударисов, МТРК.